Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бургерге арналған булочка дайындайтын боламыз. Достар, менің каналыма тіркеліп қойуды ұмытпаңыздар. Булочканың құрамын описание бөлімінде қалдырамын. Булочканың құрамына қосылатын ингредиенттердің барлығы комнатной температурада болу керек. Алдымен жылы сүттің үстіне ашытқыны саламыз. Содан соң қантты саламыз. Одан кейін тұз, ерітілген сары майды құямыз. Бір жұмыртқаның ақуызы мен сарысын бөліп алып, тек қана ақуызын ғана қосамыз. Сарысын бетіне жағуға қалдырып қоямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді електен өткізіп, үнді саламыз. Булочканың құрамы басы бірігу үшін осылай лопаткамен жақсылап араластырып аламыз. Егер қамыр кішкене сұйықтау болса, тағы да үстіне аздап ұн саламыз. Әрі қарай қамырды қолмен илейміз. Яғни қамырымыз жұп-жұмсақ, сондай эластичный, әдемі болғанша осылай жақсылап қолымызбен илеп аламыз. Бір тектес болғанша осындай міне жұмсақ болып шыққанша қолымызбен жақсылап илеп аламыз. Онан соң осылай күлшелеп, қайтадан ыдысқа салып, оның бетін жауып, 30 минутқа көтерілгенше қоямыз. Екі есеге көтерілу керек қамыр. Міне көтерілген қамырымызды 30 минуттан кейін алып, ондай тақтайымыздың үстіне ұн сеуіп қойып, 5 бөлікке бөлеміз. Яғни 5 булочка шығады осы қамырымыздан. Осылай бөліп алғаннан кейін, әр қайсысын қолымызбен алып, осылай домалақтап күлшелейміз. Мінекі әрбір күлшені осылай домалатып, әдемілі формаға келтіріп қоямыз. Пешке пісетін ыдыстың үстіне пергамент қағазын төсеп, булочкаларымызды орналастырамыз. Міне осы күйінде бетін орамалмен жауып, тағы да 30 минутқа қоямыз. Булочка тағы да көтерілу керек. Мінекей көтерілген булочкаларымыздың бетін сары уызбен жағып, оның үстіне конжут дәндерін сеуіп, алдын ала 180 градусқа қыздырып қойған пешке булочкаларымызды пісіріп аламыз. Пеште пісіру уақыты 25 минут. Міне булочкаларымыз нәзік, жұп-жұмсақ болып пісіп шықты. Достар, менің каналымда бургердің рецептісі бар. Бургердің булочкасы осы рецептпен дайын болады. Астарыңыз дәмді болсын.